Урал қаласында көшенің қарын тазалау жұмыстары сандық технологияға көшерілді. Облыс әкімдің тапсырмасы бойынша жұмыстарда басқару, бақылау және есептеу бағдарламасы жасалып, жуырда қолданысқа енгізіледі. Қала тазалығына жауапты коммуналдық кәсіпорның жүргізушілері мен механизаторларына жаңа тәсілдің жай жапсары түсіндірілген соң 120 техника осы жүйеге қосылған. Осы арқылы әрбір жұмысшыға тапсырма электронды түрде беріліп, кімнің қай жерде жүргені, немен айналысып жатқаны компьютерден көрініп тұрмақ. Ай көмек арқылы тұрғындар да бағдарламаға кіре алады. Бұрынғыдай қала сыртына шығарылған қардың мөлшерін қосып жазып, жалған ақпарат берудің енді жолы кесіледі дейді мамандар. Көріп отырғасын, любой водитель, жаңа КамАЗ болсын, щетка болсын, тек өз берген задача бойынша, өз берген маршрут бойынша тек жүрет болды. Сосын жүрген жасаватқан жұмыстың отчетінде уақыты да көрінеді. Бұрын ол болған жоқ база, тек ана в ручном режиме. Біздерде задание береміз, техническое задание береміз, сол задание бойынша. Заданичный бер, барлық жұмыстар жазылып тұрады, бірақ біздер оны көре алмады недік. Ол жұмыс жасалып атырма жоқ.